Баршаңызға сәлем. Бүгін мен сметанник пирогын пісірдім. Қалай пісіргенімді көргіңіз келсе, әрі қарай көріңіздер. Ол үшін бізге керегі 300 грамм бір жұмыртқа, 200 грамм сары май, 100 грамм сахар және де 1,5 қасық разрыхлитель. Енді қазір біз сары майды ұнымызға араластырып, сырқыдан өткіземіз. Теркадан өткізіп болдық. Енді осыған разрыхлителімізді саламыз. Сахарымызды саламыз. Араластырып, жұмыртқамызды саламыз. Осыдан енді қазір тесто жасаймыз. Енді начинкасын жасаймыз. Ол үшін бізге 3 жұмыртқа, 5 ас қасық сахар, 1 грамм ванилин және де 300 грамм қаймақ қажет. Енді бірінші 3 жұмыртқамызды жарып аламыз. Осыны жақсылап миксерлейміз. Соған сахарды салып жібереміз. Және ванилин салып жібереміз. Араластырдық. Енді осыған қаймағымызды саламыз. Енді бәрін миксерлейміз. Болды, начинкамыз дайын. Енді формамызға тестімізді саламыз. Бәрін құрмен жан жаққа өтеріп, жоғарыларын бәрін көтеріп салып шығамыз. Тестімізді салып болдық. Енді осыған начинкамызды құямыз. Енді осыны қызып тұрған пеште шамамен 30-35 минут пісіреміз. Негізі ол әркімнің духовкасына байланысты піседі, ұзақтап пісірмейді. Міне пирогым пісті, өте дәмді, нәзік, жұмсақ болып шықты. Осы рецептпен пісіруге сіздерге кеңес беремін. Ұнаса лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар. Сау болыңыздар.